Ал Жапония тарихи заңға қол қойды. 70 жылдан бері ешқандай әскери операцияларға қатыспаған күншығыс елінің қарулы күштері енді өз мүддесін шет елде де қорғауға дайын. Бірақ бұл шешім Токиоға оңайға соққан жоқ. Заңның ұтымды тұсынан қарағанда қауіптілігі көп деген оппозиция тіпті үкімет өкілдерімен жаға жыртысуға дейін барды. Алайда жаз бойы парламентте талқыланған заңнама ақыры қабылданды. Ел ішінде дау туғызған заңнама ақыры бекітілді. Кеңесшілер палатасындағы сайлау нәтижесі бойынша Жапония үкіметінің қорғаныс күшінің ықпалын нығайту керек деген ұсынысын жоғары палата депутаттарының басым көпшілігі қолдап шықты. Алайда оппозициялық партиялар түрлі әдіспен заңнаманың қабылдануына бөгет жасауға тырысып бақты. Алғашында залға кірер жолды бөгеген олар, кейін комитет басшысын күшпен алуға тырысты. Оппозиция қарсылығы жұма күні де жалғасын тапты. Олар қорғаныс министрі Ген Накатани мен премьер-министр Сидзо Абэ өз қызметіне лайық емес деген пікір білдірген. Ал дауыс беру уақыты тіптен ұзаққа созылды. Себебі қарсылық білдіруші тарап жәшікке дейін аяқтарын асықпай басып, осылайша наразылықтарын тағы білдірді. Оппозиция үкіметті конституцияның 9-шы тармағын бұзу деп айыптап отыр. Ал онда Жапония қандай да бір әскери қақтығыстарға қатыспау туралы жазылған. Бұл заңнама бірінші кезекте халықтың қауіпсіздігі үшін қабылданып отыр. Біздің болашақ ұрпақтарымыз бейбіт өмір сүру үшін біз осындай қадамға бардық. Сондай халық арасында заңды түсіндіріп, оның артықшылықтарын жеткізетін боламыз. Арада 70 жыл өткеннен кейін Жапония өзінің әскери қауқарын тағы да нығайтып жатыр. Бұл қадам күншығыс елінің жақын көршілері Қытай, солтүстік және оңтүстік Кореяға ұнамасы анық. Елдос Сапарғали, Айгерім Оразалиева, 24 кезет, Жапония.